14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Ассаламу алейкум, қадірменді телекөрермендер. Бүгінгі бағдарламамызда біз Исра сүресі жайында айтамыз. Бұл Исра сүресі ең көркем оқиғаларға толы. Аллах Тағаланың Жебірейіл періштені жіберіп, пайғамбарымызды бір қасқағым сәттің ішінде, бұл осы өмірдегі уақыттармен сәйкес келмейтін уақыт аралығында бір түннің ішінде жеті қат аспанға көтерілуі баян етілетін осы бір сүре жайлы бүгінгі бағдарламада айтуға тырысамыз, сондықтан арнамыздан алыстамаңыздар. Әл Исра сүресі, Құрандағы реті 17-ші сүре, түскен жері Мекке қаласы, сүредегі аят саны 111. Әл Исра сүресі пайғамбарлықтың 10-шы жылы түседі. Оған дейін пайғамбарымызға саллаллаху алейхи уәссәлем сөзімен де, дүниесімен де, әрі даналығымен де қолдау көрсеткен жары Хадиша анамыз қайтыс болады. Және екі айдан кейін пайғамбарымызға саллаллаху алейхи уәссәлем барынша пана болып, құраштардың езгісінен қорған болып қолдау көрсеткен көкесі Әбу Тәліп те дүниеден озады. Бұның барлығы Алла елшісіне саллаллаху алейхи уәссәлем үлкен соққы болып тиеді. Міне, осы оқиғалардан кейін Алла Тағала өз елшісінің көңілін аулап, иманын қуаттап, жігерлендіру үшін өзінің құзырын алдырады. Исра деп аталуының себебі пайғамбарымыз Мұхаммад Мұстафа саллаллаху алейхи уәссәлем Алланың құдіретімен бір түнде Харам мешітінен Аль-Ақса мешітіне апарылуы туралы. Сол Аль-Ақса мешітінен бір мезетте Миғражға көтеріліп, Бұраққа қасындағы серігі болып Жәбірейіл алейхиссалам екеуі Бұраққа мініп Алланың Миғражына Сидрат-ул-Мунтаһаға көтерілгені туралы баяндалынады. Осы арқылы Алла Тағала өзінің құдіреті күшті әлемдегі барлық нәрсенің иесі екендігін және де тек қана өзіне құлшылық етіп, өзінен пана тілеп, өзін тек қана бір Аллаға тәуекел ету керек екендігін баяндайды. Бұл оқиға негізінде ұзақ болып келеді, бірақ қысқасына келіп тоқталатын болсақ, жеті қабаттан әрқайсынан өтіп, тіпті соңына аспанның соңына жетіп, Жәбірейіл алейхиссалам пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уәссәламды ары қарай өзі баруын талап етеді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уәссәлам Алланың қалауымен аспаннан жоғары бір жерге көтеріліп, әрине перде арқылы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уәссәлам Алла Тағалағымен тілдеседі. Міне осы үлкен бір оқиға, ерекше бір оқиға осы Исра сүресінде Алла Тағала келтіреді. Исра сүресінің 11-ші аятында Алла Тағала адам баласының болмысын баяндайды. Аятта былай келеді. Адамдар жамандықты өздеріне жақсылықты тілегендей тілейді және адам баласы асыққыш дейді. Алла Тағала бұл аятта адам баласының болмысын түсіндіре келе біздің әдетте бой алдырып алатын мынандай бір қасиеттерімізді айтады. Біз әдетте сабыр сақтай алмай балаларымызды, ағайындарымызды, туыстарымызды кейде балағаттап көктемегір, оңбағыр, оңбаған деген сияқты сөздермен жамандап қалып жатамыз. Негізінде оны тілемейміз, бірақ ашу үстінде осындай сөздерді айтып қалып жатамыз. Ал әрбір айтылған сөз ол дұға ретінде есептелуі әбден мүмкін. Біздің айтқан сол бір қарғысымыз періштелердің әумин дейтін сөзімен тұспа-тұс келіп қалатын болса, ол қауыл болып кетуі әбден ықтимал. Ал сол арқылы біз өзіміздің туыстарымызға, өзіміздің ұрпағымызға зиянымызды тигізіп аламыз. Сондықтан да Аллах Тағала осы аятты түсіру арқылы адамның болмысын ашады. Сондай адам баласы өте асыққыш дейді. Расында біз қиындық келген кезде Аллах Тағаладан жалбарынып сұрап, «Я Аллах Тағала осыдан бізді құтқара көрші» дейміз. Расында мына бір оқиға сияқты. «Я Алла» дедім, «Осыдан аман қалсам, бес уақыт намаз оқиым. Мешітке барам, ораза ұстайым» дедім ғой. Бір уақытта тып-тыныш болып қалды. Шықсам ешкім жоқ. Алла тілегіңді қабыл еткен ғой бірден. Берген уәдеңді қашан орындайсың? Оған енді бірден бастап кете алмаймын ғой, дайындық керек қой оған да.
Оның не дайындық керек ол? Намаз дәрет аласың, намаз оқисың, бол. Одан да жүр мешітке барып шүкір намазын оқы. Мен ана дәретім жоқ отта. Ә, кімде дәрет бар дейсің? Сол мешітке барып аламыз ғой дәретті. Мен ана дәрет ала алмаймын. Өзім алып үйретем дәретті. Намазды қалай оқу керегінде өзім көрсетем. Мен ана клиенттерімді келмеген. Алла Тағаланың адам баласына 5 уақыт намазды парз еткені осы Исра сүресінің 78-ші аятында келеді. Түс ауғаннан күннің қараңғылығына дейін намаз оқы. 5-ін, 2-ді, ақшам және құптан намаздары. Әрі таң намазын оқы. Күдіксіз таң намазына періштелер де қатысады. Көкке көтерілгеннен кейін Алла Тағаламен тілдескеннен кейін Алла Тағала пайғамбарымызға саллаллаху алейхи ва саллямға бүкіл мөмін мұсылмандарға 50 уақыт намаз, 5 уақыт намазға қысқартылады. Және де пайғамбарымызға саллаллаху алейхи ва саллямға айтылады: "Мінекей кімде-кім осы 5 уақыт намазды үзбей толығымен орындап оқып жүрген болса, 50 уақыт намаз оқығандай сауап алатындығы риwayatтарда келтіріледі." Алла Тағала Исра сүресінің 23-24 аяттарында былай деп адам баласының міндеттерін түсіндіреді. Аллах Тағалаға ғана құлшылық қылыңдар. Және ата-аналарыңның екеуі немесе біреуі қастарыңда қартайса, оларға зекіп, кейіп, түх деп айтпаңдар. Керісінше оларға мейіріммен қараңдар дейді. 24-ші аятында: "Я Раббым, олар мені бала күнімде мәпелеп, мені мейіріміне бөлеп қарағандай сен де оларға өз мейіріміңді көрсете көр" деп дұға ет деп бұйырады. Аллах Тағала өзінің разылығынан кейін ата-ананың разылығын ал деп адамзатқа тегінен тегін айтып отырған жоқ. Біздің қазақта да сенің жәннәтің ата-анаң дейді. Ата-ана разы болмаса, ол Алла Тағала қаншама ғибадат жасасаң да, құлшылық жасасаң да, ол ғибадатының ешқандай бір пайдасы жоқ. Ол жөнінде пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи ва саллямның заманында болған көптеген мысалдарды келтіруге болады. Өйткені ата-ананың қаһарын алу, ата-ананың қарғысын алу, ата-ананы ренжіту, ата-анаға дөрекі сөйлеу бұл шариғатымызда, дінімізде үлкен бір кемшілік, күнә істердің бірі болып табылады. Мұқият қараңызшы, күн мен түнді Алла Тағала қалай жаратқан? Өз уақытында күн шығып, өз уақытында түн басады. Әрі осы арқылы біз ай жылдың ауысуын біліп отырамыз. Алла Тағала Исра сүресінің 11-ші аятында міне осыны айтып келіп, келесі 44-ші аятында жеті көк және жер, сондай-ақ ондағы болғандар Алланы пәктейді. Оны дәріптеулерін түсіне алмайсыңдар. Оны пәктеп, мақтамайтын еш нәрсе жоқ. Бірақ сендер олардың дәріптеулерін түсіне алмайсыңдар. Шынында Алла өте жұмсақ, аса жарылқаушы дейді. Расында барлық жаратылыс Алланы мадақтап зікір айтатын болса, барлығынан ардақты еткен, нығметтерін аямаған Алла Тағалаға деген шүкіріміз әлде қайда көбірек болуы керек. Біздің қазақта кемедегілердің жаны бір дейтін сөз бар. Расында қарап отырсақ, бұл тегінен тегін айтылмаған екен. Исра сүресінің 67-ші аятында Аллах Тағала: "Егер теңізде болғандарыңда бір қатты дауылға тап болатын болсаңдар, сендердің сиынатындарың тек қана бір құдай" дейді. Яғни адам сондай дәрменсіз күйге түскен кезде, жапан дала теңіздің ортасында кемедесің, енді сені құтқаратын тек қана Аллах Тағала. Мейлі сен мұсылман бол, мейлі сен басқа дін өкілі бол, ол кезде басқа сиынатын өзің құдай деп санайтынның барлығын шетке сырып тастап, тек қана жаратушы бір Алладан ғана жәрдем тілейді екенсің. Расында сенің тілеушің де, сенің қорғаушың да сол сені жоқтан бар еткен Аллах Тағала. Білесіздер, Құран 23 жылда біртіндеп кезең-кезеңмен, аят-аятпен түсіп отырды. Міне соның хикметін Алла Тағала Исра сүресінің 105-107 аяттарында түсіндіреді. Алла елшісіне саллаллаху алейхи ва саллям Құранды адамдарға асықпай, анықтап оқып беру үшін оны нақты жағдайларға үйлестіре отырып түсірген. Және оған сенсеңдер де, сенбесеңдер де Құранды Алла ақиқатпен түсірді дейді.
Исра сүресінің 31-ші аятынан 36-шы аятына дейін қамтылатын бірнеше мәселе бар. Өте маңызды. Алғашқы 31-ші аятында балаларыңды жоқшылықтан қорқып өлтірмеңдер. Оларды өлтіру үлкен күнә деп ескертеді. Ал 32-ші аятында зина жасаудың үлкен күнә екені, зина жасамақ түгілі зинаға жақындататын жолдардан алыс жүріңдер дейді. Ал одан кейінгі аяттарында қоғамдағы жетім жесірлердің малын мүлкін жеуге болмайтындығы, бір-біріміздің арамыздағы бір-бірімізге Алла Тағала берген нығметтің ең үлкені ол өмір. Ешкімнің өмірі бір адамға бір адамның өмірі халал еместігі, яғни өлтіруге, зиян тигізуге тыйым салынғандығы туралы да бұл аяттарда баяндайды. Сонымен қатар Алла Субханала Тағала сүренің соңында тек қана бір Аллаға құлшылық ету керек екендігін, жаңа ақида мәселелері дедік қой, тек қана бір Аллаға құлшылық етіп, бір Аллаға тәуекел ету керек екендігін ескертеді. Қадірменді телекөрермендер, Әл-Исра сүресі жайлы қысқаша беретін ақпаратымыз осындай. Құрандағы осы сүрені оқып, намаздың парыз болуы, одан да басқа тиімдар мұсылман үшін нақты орындауға қажетті дүниелерді біліп алуға тырысыңыз. Келесі бағдарламада жүздескенше аман сау болыңыздар.